Қазақстан халқының бірлігі күніне орай отандастарымызға 3 күн, яғни сәуірдің 29-ы, 30-ы және мамырдың 1-де демалыс беріледі. Ол үшін қазақстандықтар осы аптаның сенбісінде, яғни сәуірдің 28-і күні жұмыс істейді. Дәл осындай жағдай келесі аптада қайталанбақ. Сенбі мамырдың 5-і жұмыс күні. Есесіне қазақстандықтар жеңіс мерекесіне орай 6-сынан 9-ына дейін демалады. Жалпы көктемнің 3-ші айында отандастарымыз әдетті сенбі жексенбілерді қоса алғанда 11 күн тынығатын болады.